Хей, бәріне сәлем, мен Жақсы Арсен. Бүгін біз дейтін Скибиди туалетті көруді жалғастыратын боламыз. Біз алдында Турциядағы ең күлкілі нені қараған болатынбыз. Мен күлкіден өлдім. Даже ол канал, ой, ол оны мен тез тез түсіріп алайын деп шештім, өйткені жексенбі алдында айттым, мен жұмыс күнде түсірмеймін деп, демалыс күндері ғана түсіре аламын деп. Кажется, солай. Ал сондықтан мен тез тез түсіріп тастауды шештім. Ал көп сөйлемей көрейік. Ал сіз оны білетін шығарсыздар. Ал көрейік. Ал біз дейтін 65-ке шейін тоқтап қалған болатынбыз. Енді 67-ге шейін, ой, 66-ға шейін, 67-ге шейін көретін боламыз үшінші бөлімін. Ал кеттік. Ал сіздерді бұны күткен шығарсыздар деп ойлаймын. Лайк басып, комментарий жазып, бізге тіркеліп отырыңыздар. Ал кеттік, ал көрейік. Ал алдын мен дейтін ол Джименді өлтірген болатын. Джимен. Ал көрейік. Ал көп сөйлемей. Ана туалетте келді ғой. Көп болып түсірмеген, иә, соны. О, дрон, дрон камера. Просто қырып жатыр туалетте. Мхм. Мәссаған, не болып кетті? Жүріп кетті ғой балығы. Мә, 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 бір шапалақ саған. Ё-моё, аямай өлтіреді ғой камерамандар. Театрский жаман айқалады ғой. Походу, достар, бұл дейтін Джейсон агент сияқты ғой бұл. Өйткені бұл серияны көрдім. Так что бірақ бәсе, Джейсон мен бұны көрдім ғой, айттым ғой. Тағы лазер. Даже айта алмай қалдым ғой. Мәссаған, керек болса. Шапалақтап жатыр ана. Күшті смайлик көрсетті деймін да. Босстар келген сияқты ғой, телепорт жасады ғой. Ё-моё, шынымен де босстар келді ғой, ёшки. Аналар телепорт жасап жүр. Телепорт жасап жүр. Ё-моё, мына тез тез жүгірсей. Ё-моё, басын кесіп тастады. Мәссаған, очки киіп алып бұл. Скибиди туалеттер ақылды екен. Очки киіп алады екен. Прикинь. Достар, көре берейік. Жай шаруам болып қалды. Жай ғана біреу шақырған ғой. Бір нәрсе айтты бізге ол. Тағы да бір нәрсе біреу айтты, достар. Ал достар, соңғы серияны көретін боламыз. Иә, мен барынша ұзақ болдыруға тырысамын видеоны. Бірақ, достар, қараңыздар, бұл адам дейтін 50 минут түсіріпті. Прикинь, біз бұлай түсіре алмаймыз. 50 минут дейтін өте көп, кажется, солай. Біз дейтін 21 ма сондай минутқа шейін түсіре аламыз біз. Ал кеттік, ал көре берейік. Ал. Қашып бара жатыр камерамен. Ей, атсай. Миниган скибиди туалет. О, полиция, айыр. Еще осы ұнамайды маған. На, болса да, да, ол. Мәссаған, бір оружиесі сындырып тастады ғой. Болды, мәссаған, да болса. Ёшки. Уратата. Уатты біреу. Ё, маслочек. Короче, бастық скибиди туалет ана. Басты кейіпкер ол камерамен читал ол. Ё-моё, сразу өзінде алды ғой, прикинь. Агенттер. Ёшки ашылды. Бұл енді шапалақ беруге болады. Тағы да біреу телепорт жасады. Достар, анау келіп қарғыс сатқан скибиди ученый. Бұл соңғы босс қой да? Ит бар ма тағы босстар, білмеймін. Достар, жазып кетіңдер, тағы бар ма или жоқ па? Көреміз, ал қырылады аналар. Айырам деп тұр ғой, конкретно айырам сені. Юан өзінше болып қояды ғой, прикинь. Мә, мынау да у шашатын бар ма не? Мә, лазер. Мә, мынада да лазер бар екен, прикинь. Ой, еще анау колонкасын ерма тиіп кетті. Атып тастады Мавантус мені. Не керек болса саған? Жоқ, бар екен, достар, тағы босстар. Йо, құлатып жатады. Кесіп тасташы сол колонкасын. Ой, блин, кеспеуге керекті. Ашып кетсін, алып қойды ғана. Тұра өшетті сол. Ёшки бұл. Өзі кінәлі, достар, өзі. Анау өйткені ананы бекер кесті. Үшінші бөлімін қарап жатырық. Ту, бекер кесті ғана, ёшки бабай. Ёшки бабай, бекер кесті емес, құтқарып қалды, прикинь, давай құтқар. Ёшки. Мына қоймайды сонда да, прикиньте. Ё, сындырып тастаса соны. Ой, атып жіберді аны. Ё-моё, ана жынды болып кетті ғой, жынды камерамен тіпті. Бас шаршамай қойған ғой аны. Мәссаған, болса. Агенттер женет скоро. Ура! Мәссаған, қашып кетті сонан. Қорқып бастады ана. Не болса екен. Ё-моё, что это за клип телевизор ғой это? Мен бұлай ойлаған жоқпын ешқашан деймін да. Мәссаған, еріп болса. Ё-моё. Жаман әріп тастады ғой, ёшки бабай, достар. О, смайлик көрсетіп жатыр. Базар жоқ, базар жоқ, лайк басыңдар осы үшін, достар. Базар жоқ, достар. Қой, жақсы, осымен аяқтайық, достар. Видео дейтін 10 минут болыпты. Сіздермен болған Жақсы Арсен. Осындай скибиди туалетте түсірген қаласаңдар, иә, тағы керек десеңдер, онда керемет скибиди туалет дейтін шыға береді, достар. Ойындар да шығып тұрады арасында. Ал сіздермен болған Жақсы Арсен. Бәріңіз сәттілік, сау болыңыздар.